Ladies and gentlemen, welcome aboard British Airways Flight 707 bound for Prague. Ауылым аңсадым, аппақ қарымды деп. Ауылым кеше қар жауып жатыр. Бүгін еріп кетті. Бізде қар деген нәрсе тұрмайды ғой. Е, мен Метис Ерал әніме звондаймын. Телефоным бар. Бір телефоннан кетеді. Алло. О, Метис інім, ассалаумағалейкум, қалайсың? Уағалейкумассалам. Жақсы, қалайсың? Аман есен, аман есен. Інім, жұмыстан келе жатырмын. Былтыр кеттік қой, содан айтамын, биыл келе жатырық. Ауыл мен жақтырмай жатырмын, боран болып кетті. Кеше ана қар бар дедім, бүгін қар жоқ. Қатайып қалдым ғой, мына жақтан мосттан түсіп келе жатырмын. Ақ кетесің ба, інім? Болды, сөзіңіз ғой, дағанда 5 минут бола ма? Болды, болды, болады. 5 минутта енгізіп кетпесең болды, ертерек келсең, інім, Жоқ, аха. Қой, қойған екен болады. Оны қойдың ба? Болды ғой, келсек болды. Давай, күтемін. Інім. Боран бүгін боқ қыштайды деп білемін мен де. Сен бір күн кейін келе салмаппын ғой, қатып қалды қойшы. О, ассалаумағалейкум. Қалайсың? Жақсы, аман есен, өздерің қалайсыңдар? Бля, қатайып қалмайшы, қайда келгенші? Қайда келгенші? Боранның боқ қыштайды деп мен де, бля, тура бүгінгі тура келіп қалыпты қойшы. Ауылға жете алмай кеттік қой, бля. Ой, бля, сізге ана таксистерің бар, байып кеткен бар, группаға жазсам, ешқайсысы ақ кетейін демейді ғой. Қатайып қалдым қойшы. Қайда келші? Қайттық қойшы. Сізге. Қандық қой, аман есен. Үш бала шаға аман есен ба? Болды, інім, рахмет. Хабарласамыз, бля, үй жаққа барайық. Жақсы болмайды, жақсы болмайды. Не болып қалды? Ауылмен жүрмейді, сумен жүрмейді деген ғой. Техника деген. Бля, сен ондайың жоқ сияқты да, бірақ ше, не болды, нәргі келген ақша сұрап, тиын сұрап. Нөміріңді айтшы, албасты. Араласпай ақ қойық ондай болса, нәргі ақша сұрайтын болсаң, інім. Жарайды, айып етпеңізші. Айтпаған ауыз сұрай береді екен, аузым бар ма? Бля, нәргі жаман бір жыл қалды ма? Көрмегеніңе бір жыл болды, күтіп алсаң, нормально күтіп алсаңшы. Бірақ маған ауыз сұрай береді екен, да? Ауылда не істейсің? Құр жүресің, движение, такси шыққан ба? Такси кетіп кетесің. Әкеліп тастайсың, ақша беремін деген кезде. Иә, апарып тастайсың, ақша қоясың, сондай болып кеткен, а? Көрмегенде бір жыл болды сізді. Сонда бөтен түсіп қалады екенсің, кішкене. Оның да жүйені бар. Ондайын қой, інім. Иә, болды. Жақсы, хабарласамыз. Содан видео аласың? Үйдемін, өтінесің. Жиырма 24-те, иә, 24-те жеті үйдемін ғой, жақсы. Болды, болды, болды. Айналайын. Қалай барған жерлерің? Аман есен Аман есен ба? Былтыр кетіп едім. Биыл келдің, Англия дедің, Астана дедің балам. Енді әбден қыдыруың болған шығар. Иә, қыдырып. Ол жақ кезде барлық жақ аралап алайық. Иә. Алыстан арбалағанша жақыннан дорбала дейді. Әкең де жұмыста. Сен де әйтеуір ақша табам, үйтем бүйтем деп. Енді келдім мен, мына отырсын үйде бір өзім. Бір келін әкеліп берсең ғой, екеуміз шүйіркелесіп отырар едік. Құдай қаласа, мама, ниет тура. Биылдан қалмай құдай қаласа үйленемін өзім. Иә. Класстастарым да бәрі 3-4 бала шаға болып кеткен. Отырыстарына да барғым келмейді. Ұялады екенсің. Ниет тура биыл құдай қаласа үйленемін, мама. Іш, ыстықта ішіп ал. Мына жерде ыстық. Ыстық шай ішіп жүрсің ба, жүрмейсің, жүрмедің ба, білмеймін ғой. Ауылымның, сіздің істейтін тамақтарыңыздың бәрін сағындым. Ой, тамақ дегенше, бір атылы тамақты ысытай алып келіп отырайын да, балам. Мама, мен ше асықпай отырып сізден ішермін. Не болып қалды тағы? Және жолдас балдарым сыртта күтіп тұр. Кіремін да, мамаммен амандасамын да шығамын дегенім. Мен біраздан кейін келсем болады. Кешіріп келемін. Ой, шайыңды ішіп алсаң енді ең құрғанда. Мама, ішемін. Асықпай ішемін. Ой. Алло? Иә, иә, жақсы. Өзің қалайсың, отағасы? Аман есен ба? Жағдай жақсы ма? Жұмысың қалай? Иә, иә, бізде бәрі жақсы. Естіген шығарсың, хабарластың ба, балам? Иә, келді, келді, аман есен. Иә, жақсы жағдай, жаман емес. Иә. Аха. Иә, сөйлескен, сөйлесіп, бір сөйлескен жоқпыз әлі. Ой, ол балаң тағы баяғы әдетіне басты ғой. Келді да, қазір міне. Қазір бір жолдастарым кеп тұр. Сонымен сөйлесем де келем деді, содан кеш болды, түн болды. Түннің жарымында келді о, таң ата. Иә, жатыр. Иә. Сол әдет ау бұл. Сен қашан қайтасың? Сен ертерек қайтқаннан кейін. Иә, сен ертерек келгеннен кейін. Онша-мұнша жиған тергеніңді. Иә, жиған тергеніңді қосып жарып, бұл баланы үйлендірмесек болмайды ау. Әлі жатыр. Иә. Онда болды, сен құдай қаласа 3-4 күнде келіп қалсаң. Иә, иә, сол үйтіп бүйтіп жиған тергеніңді қосып, бұл баланы үйлендірейік. Айтпақшы, өткенде бір класстасың дедің ба, жоқ, палчандарың дедің ба, бір қызы бар деген ғой. Соны сұрап көрейік. Иә, иә. Болды. Аха, қазір оятам, давай, жақсы. Аха. Мен мына баланы оятайын. Кеш болды. Жақан. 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 Ай, тұрсайшы, балам, ау, кеш болды ғой сен. Қазір барам да келем деп едің, түннің бір уағында келдің. Содан әлі жатсың. Ол. Кел. Ұйқың қанды ма? Бүгін қанбаса ұйқы, ол уақыт бағдан басқа уақытта қана болмас ұйқыда. Сені бір Англияға барып, шетел көріп, ел көріп, кішкене өзгере ме десем, айналайын, әлі сол баяғы әдетіңді қоймаған сияқтысың ғой сен. Бұл не жатыс, айналайын ау. Қазір келем дедің де, түннің бір уағына келдің. Қазір міне түс қайтып уже кеш болайын деп жатыр. Бұл не тірлік, балам ау? Не ойың бар сенің? Біз сені кішкене есі кіріп, ойланып, біздің әке шешеңді ойлап, есі кіріп бір қуанта ма деп едік бізді. Бір келін әкеп. Келін алатын ойың бар ма, жоқ па? Жоқ, өзіміз қарастырайық па, әкең екеуміз. Досы бар, палчандары бар, құдалары бар, жекжаттары бар, ағайын туыс бар дегендей. Мама, құдай қаласа үйленемін деп қалың малға ақша жинап келдім. Құдай қаласа осы биылдан қалмай осы 24-жылы құдай қаласа үйленемін деп отырмын. Сондай ниеттемін. Мен де жұмыстамын, әкем де жұмыста. Мен де сол жақта жата алмаймын. Мамам ғана үйде отыр. Мен жоқ кезде жоқтығымызды білдіртпей, сіздерді әңгімелесіп отырсын деп мен де сол нәрсені өз басым қалаймын. Көшеге шықсам да ыңғайсызданамын. Өзінен кейінгі жас балалар үйленіп кеткен. Достарыма барсам да достарымда да 3-4 бала шағасы бар. Мен де содан ыңғайсызданамын. Мен де үйленгім келіп жатыр, просто бұйырған болмай тұр да мама. Құдай қаласа бұйырған біреу тұрған шығар. Иә, дұрыс, үйленсең үйлен. Болмасам біз өзіміз әрекет жасайық, әкең екеуміз. Болды, қараймын, болмаса сіздер көресіздер. Таныстан. Ауылда сет ұстамай жатыр, әбден жаман үйреніп қалыпты, жұмыс жақта жүріп ше. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсың, Ералы інім, жағдайың қалай, жақсы ма? Жағдай қалайсыздар? Аман есен ба? Аман есен, өзің қалайсың інім? Жақсы, шүкір деп. Неғып ба тата? Үйдемін ғой, сені сағынғаны керек екен ғой, сен ақ іздеп келесің ғой мен ше. Басқа ешкім іздеп келмейді екен ғой. Бір хабарласайын демейді ғой, иә. Келіп қалыпсың ауылға, че там үй жағыңа өтейін ба деп жатқан ешкім жоқ ше. Сағынғаны керек екен ғой сен. Олар іздемейді, мен де іздемейді, жатырмын ғой короче. Қалай жатсың да, ішіп тастадың ба жата-жата? Жата-жата ішіп тастадым ше, просто мен ұйқы қосып кеткен ғой ше. Күндіз короче ұйықтаймын, түнімен қыдырамын ғой ше, машинамен қала кетемін ғой. Короче, былайша айтқанда түнгі көбелекпін ғой мен, білетін ғой. Түнгі көбелек қыздар да айтады негізі. Қыздар айтқанда енді кім айтты саған көбелектің еркегі жоқ деп? Иә. Сондай енді. Не ма ал Дикон деген Диксоронға хабарлассам ше, сіңір ше, сен спортсмен жігіт ше. Соған хабарлассаң өзі айтады ғой. Тата, сіз қасыңызда жүргеннен кейін үйлене алмай жүр екенмін, сіз кеттіңіз, қалай үйленіп кеттім, еншін үй салып, еншінді алып кеттім дей ма, бір бірақ болады ғой. Иә, рас па? Рас, сіз қалай жұмысқа кеттіңіз, солай үйлендіңіз. Сіз екенсіз ғой, маған байлап жүрген ой жігіт тата. Енді анау сынықтан басқасын бәрі жұғады дегендей, енді бойдақтың жүргеннен кейін қасымда жүргеннен кейін шыққан да, біз сияқты қызға қарағысы келмей қалады. Иә. Сондай ғой енді. Үйде бос болып жатсаңыз барып қояйық әңгіме қылып, как раз Зигон. Жаурамай дейсің ғой енді. Иә. Барсақ барып, барып қайтайық ата. Не ма? Үйін білесің ба адресін? Дала көшесі әкімшіліктің артында бір бәле деді ғой шын. Иә, білемін ғой. Барып қайтайық. Жастары спортсмен болады ғой. Тренировкада. Ой, тренировка істетпеді ғой. Алло. Жақсы, аман сен өзіңіз қалайсыз тата? А, көрінбейсіз. Кеңіз, кеңіз тата. А, үйдеміз ғой, түрнек пісіп жатыр ғой тата. А, жо, жо. Өзім үй жағымдағым ғой тата. Ой, сіздің жаныңызда жүрсек, жүре берсек, бойдақ болып жүре беретін сияқтымыз ғой. Сіз кеткелі сразу үйленіп, өзім жер алып, там салып алдым ғой. А, бөлек шығып кеттім ғой. Сіз кеттіңіз, қалай кеттіңіз, солай үйленіп, бөлек шығып кеттім ғой, там салып. Иә, сіздің жаныңызда жүрсем, жүре беретін сияқтымын ғой, бойдақ болып. Әкімшіліктің арқасы. Дала көшесі, екінші үй. Есік 24-те 7 ашық, келе беріңіз. Хорошо. Жақсы. Осы болды, пахалы. Осы үйді айтты ғой. Иә. Серік барады ғой, Джоннидан үй соғып алған еді ғой. Иә. Жұрттың айтуы әйтеуір елде сөз сұрмайды дейді. Байдың бір ләл ағызын ұстап алған дейді ғой. Иә. Өз. Мен де негізі байдың бір қызға ұстап алғым келеді да негізі ше, інім ше. Неғым жібермей жатыр да. Әйтпесе давно үйленіп кететін едім. Зиго! Зиго! Осы ма? Осы ғой. Ит жоқ па шешең? Істеп алған? Жоқ қой. Зиго! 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 Тұр, тұр, тұр. Не болды? Қазір ғана сөйлескенде нормально сияқты ғой. Не болды, нормально ма? Түрін қарашы, итке ұқсаған бәле. Шамаңа қарап көтермейсің ба? Денем бәрі ауырып қалыпты. Зиго, братан, қоя салсай, жемей ойлау, японцы оларға ұқсап. Е, інім, не деп отырсың? Қойыңдар, сендер төбелесіп шыға бересіңдер. Е, Жахан братан, бұл түсінбейді ғой, бұл бала әлі жас қой. Құдай қаласа, мен 26-сында бойым бар, братан. Салмағым 47 кило болып кетті. 47 деген нормаль салмақ қой. Жоқ, нормаль салмақ. Менің салмағым 45 қой салмағым, братан. 25-нен бойым бар, Құдай қаласа, соны. Қырық алғанға да жетпеймін десе салмағы, Иә. Анау 7-ші, 8-ші класстың балдарымен Құдай қаласа 25 күн бой болады, барам. Ай болады, балалар жүріп ұратын, бәрі жаның келіп тұрып ұрасың, не болады. Братан, енді бізге қайдан грамотаның бәрін жинап келеді деймін, барат алып келеді, систем 7-ші, 8-ші класс оқушыларына. Шығып грамоталарын алып келеді екен ғой бұлар. Е, інім, қолыңнан келе ма, істесей шығып, сенде қолыңнан келмейді ғой. Барған жеріне барып қайтаға жеңіп келіп грамота алып көмек қылыңдар дейді. Екеумізге сосадка барамыз да, үлкен үлкен мужиктен шығып жағымызды айырып жіберіп қайтамыз. Молодец, салмақ қуып 2 килограмм салмақ қойып тастап алады. Ой, қойдым болса, 7-ші, 8-ші класста. Қой, Зако бауырым, бағына келіп, кеш болып қалып жүр, қайтайық уже. Жақсы, қайтсаңыздар, қайтыңыздар, бағына келіп әлі жүрсіздер ғой. Шығар салмай қой. Жақсы. Жорық қылатын, қайтайық біз. Садиктен келеді, уақыт болып қалды ма баланың? Қаншадан келетін еді? Иә, қазір 5:30 кетіп қалды. Ойбай, қандай тыныштық па? Телефон жоқ қой что-то. Бүгін оң жағымнан тұрдың ба? Жоқ, тыныш та. Ойбай, айтайын деп тұрсың ғой сен. 2024-те жер аламыз деп едіңіз ғой, әлі жүрсіз. Ертерек әрекет қылайық. Енді 2024 енді басталды ғой, мынау. Аяғына дейін алармыз біреуін. Үйлене салып, сразу квартираға шығып кеттік. Осылай жүре береміз ба? 3 жылдан асып кетті. Бала шаға өсіп келе жатыр. Ертерек әрекет қылайық. Оны бір жақсы боламыз, саған ол таңға уайымдамай қойсын. Бар болады. Аламыз, бір мәнісі болады. Бойда қайнағамыз келіпті ғой. Иә, кеше өзім су алдым ғой. Енді оған қосылсаң, бала шағаң, қатыныңды ұмытатын болыпсың ғой. Жүре бермей, ертерек қайт, қаңғыра бермей. Ол братанмен енді жүргенбіз ғой кезінде талай. Шулатқанбыз ғой ол екеуміз. Жақын братан екеуміз. О, маған жүріп қалдың ба? Сәттен, молодец. Кеше шешіп. Ей, шешпей ақ қойшы. Мазақ жоқ қой өмір что-то. Жоқ, апайларың ұрысты ма не? А? Апайың ұрысты ма? Әзіл әзілмен шындыққа тура қарап жүре бермей ертерек жер алып үйге әрекет қылайық болды. Қойшы, ә? Жоқ. Адамсың, шайда ішкі дейсің ғой, сен қалай қолынан ұстап қалып бердің сен? А, бойда қайнағамызға қосылып жүре бермей ертерек қайт. Жаңа қойшы, дамыған заман ғой, звондай салайықшы. Ассалаумағалейкум, Жаңа тата, қалайсыз? Келіп тұрамын үй жағыңызға. Шығып кетесіз ба сыртқа? 40 раз мощнее обычного. Ассалаумағалейкум. Қалай? Күндіз ұйықтаймын, түнде демаламын ғой. Сол, сіз үйде жолығып кетейінші деп бір бұйымтаймен келдім. Бұйымтай, қолдан келіп жатса. Ол үйде күнде келінді ғой. Жер алайық, үйтейік, бүйтейік. Нейді жер? Үйдің проблемасы сол, семейный. Сол бір енді сол кішігірім әрекет жасап бір бизнес ашсам деп едім кішігірім. Соған бір 20 мың теңге бере тұрсаңыз да. Болды, анда 20 мың теңге сен үшін не жалко ғой? Бірақ 20 мың теңгеге не істемекші? Қазір мына заманда қазір 20 мың теңге деген тегін ғой. Магазинге бір кіріп шығасың, короче, 20 мың теңге жоқ қой. Иә. Не істемекші деген ойым қызық болып бара жатыр ғой. Қазір сондай қазір. Енді мен бизнесімде де кішігірім ғой. Жаңағыдай 2 қап пісте алып келсем деп едім базардан. Одан кейін домашний пісте қуырып сатсам деп едім. Тұзын араластырып, көбірек қылып. Сөйтіп, в общем, дальше больше жақсы табысқа кенеліп көтеріліп жатсам, жаңағыдай қасына үш-төрт темекі, насыбай деген нәрселер қоса беремін да. Сөйтіп биылдан қалмай әрекетін жасап бір жер алсам деген. Әрекетке берекет дейді ғой. Ол әрекетін жасап жатқан түрім ғой сәті. Молодец, үйленіп алып хабар бар еді. Неғып біз айтқан бойдақкершілік. Ондай нәрсені ойға келіп шығып жатқан жоқ қой ше. Иә. Біздің тема үйленді, үйленді, үйдегілер үйленді, үйленді деп айтар. Біздің тема сол ғой. Құдай қаласа үйленіп алайық, одан кейін ол темаға кірісеміз ғой жайлап. Иә. Дұрыс та, бізді қойыңызшы, өзіңіз қашан үйленесіз енді? Біз үйлендік әйтеуір. Құдай қаласа үйленеміз енді. Қыз болмай жатыр просто ше. Ақша бар, қыз болмай жатыр. Енді ойыңызда жүрген бір қыз бар шығар енді, жоқ емес. Ойымда жүрген қыз бар енді. Менің ойымдағы қыз, былай көрдім, былай көрдім. Менің ойымдағы қыздың, короче, бір типажы, бір қарағанда, короче, Ақбота Нұр деген қыз бар ғой ше. Тура сол, короче, күлімдеп қалған, үнемі күліп жүретін, ішінде толы қайғы шығар, қыр нәрсені ойлайтын шығар, бірақ сырт көзге түк көрмеген, бәрі жақсы сияқты жүретін. Ұрыспаған жағдайда да ағайын туыстарың келсе де қабағын бет түймей күліп отырып түк көрмеген қарсы алатын сондай қыз керек. Қазір неше түрлі жағдай болып жатыр, неше түрлі келіндерді көріп жатырмын. Сөйтіп жүрген келіндер ұнайды да маған ше. Сондай ғой менің типажымдағы ше. Енді жаңағы жерді неғып қалдың ғой, жерге де неғылайық, әрекет жасайық. Мына жерде Айдархан деген жігіт бар. Жаңағы көрші участкада ғой, пустой участка ғой. Анау футболист бар ғой. Айдош деген емес пе? Айдош, Айдош, Айдош. Иә, иә. Сол Айдошкаға барып сөйлесейік. Енді бұйырып жатса осы жерді ал. Құдай қаласа қолдан келіп жатса сол жерден әйтеуір қолдан келгенше тағы жәрдем қыламыз ғой. Барып сөйлесейік. Как раз үйде шығарсыз да? Үйде ғой, осы ғой. Жолықпай кетейікші ана. Бар, жоқсыз жол ғой онда. Иә. Осы барып келісіп жатсаң да бұйырып жатсаң сен сияқты көршің болса екен, анам айналайын. Болады. Ауылда рахат айран, айран бар, сүт бар, қымыз, қымыран бәрі бар. Ауылға келсек қана бір табиғи нәрсе ішетін болдық қой. Басқа жаққа барсаң ішкен нәрсенің бәрі қазір пайдалы нәрсе қалмапты ғой, бәрі нәрсе зиян екен ғой. Ақшасы да жүре бересің бір жақсысы. Иә. Ақшасы да жүре бересің. Қалаға барсаң қимылдағанның ақшасы, шыққан сигенің бәрі ақша ғой, короче. Иә, жалпы ақшамен жүресің ғой. Иә. Анам жаңағыдай 20 мың теңге бересің деп сұрақ қалдың ғой. Соны енді аяқтай алмай қалдық әңгімеміз. 20 мың теңге емес, 30 мың теңге беремін мен саған. Сен үшін не жалко ғой негізі ше. Анам енді бұл жерде мынандай ғой енді. Сен мына жағын ойладың ба? Қазір сенің бір қабыңнан 350 стакан пісте шығады. Екінші қабыңнан 350 стакан пісте шығады. Сен 700 стаканыңды мысалы бір айға жеткізбей сатып жібересің, 3 айда емес, бір айға жеткізбей сатып жібересің. Сен ертең өкімет сені бизнесмен Ералы деп сені сақтап, сенен уже сені келіп сөйлесіп, короче, сені тергейді ғой, короче. Налог төле деп сен ол жағын ойладың ба? Ойламаппын мен вообще. Вообще ойламаппын. Ойланса, сол жағын да ойланса, болмайды ғой. Сен бизнес или пістелердің бәрін қарызға таратайын деп отырсың, Каспий Голдқа олар. Жоқ, ей. Болмайды ғой. Бастала берсін енді, ары көресің ғой. Қарызға сұрайтындар. Жоқ әлі дейсің ғой, болды. Жоқ әлі дейсің ба? Жоқ әлі. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Ералы, енді дұрыс, келіннің де назы бар, өкпелейтін де бар, енді жерге әрекет жасау керек. Жүдә болмаса менің қасыма көшіп кел, аяққа көрші болар екеуміз. Соны бір бәле қылып айтып кетейік, Айдошпен сөйлесіп. Иә, Айдошпен сөйлесіп. Не қылайық, иә. Кеп қалған шығар үйде ол. Сол жерді ал, Құдай қаласа. Онша мынша қол жәрдем, сөз жәрдем әйтеуір көмектесіп тұрамын ғой қасында болғаннан кейін. Суын құйып тұрсақ та әйтеуір ше. Иә. Соны футбол ойнап как раз аяғын ақсаңдатып үйінде жатыр ол ше. Соны барайық үй жағына қарай сөйлесейік. Иә. Барсақ барайық. Барсақ барайық, кетіп жүр. Оталдыр машинаңды. Одан кейін жаңа берем деп отқан 30 мыңыңыз ба, 20 мыңыңыз ба, соны ләжім, соны наличка беріңізші маған. Каспий Голдтан берейін да, Каспий Голдтан. Каспий Голдтан ба? Голд деген нәрсе жоқ қой да, мен Голдтан кәдімгідей жаңа алмасам ғой ше, Каспий Каспий Ой, Каспиймен. Ұрысып қалғанбыз иә? 5 жыл араласпай кеттік қой біз. 5 жыл ма? Бет көріспейтін деп кеттіңіз иә? Бет көріспейміз сол үшін. Былай да көріспейміз ғой. Жаман Каспий Голд деген. Разно-разно шақырады ғой. Миллион аласың, ол ана жақтан миллион қайтару үшін сол екеуің ерегісіп басына бір кәдімгідей оның ше. Сондай болады. Кеттік онда, барсақ барайықшы. Үйінде болса дұрыс болады, ә? Ой, Марат асын өлтіріп қойыпты ғой. Ақша жоқ, ақша жоқ дейді қазір. Халықтың жағдайы негізі нормально болып қалған ғой, ә? Жағдайы, лә-лә. Ұстағандар iPhone 15. Менде ана жағдай жоқ. Pro дейді ғой. Қазір звондап жіберейін ол балаға. Айдашка, келіп тұрып қойшы шықса үйіңнен. А, давай. Машинаны жуып алу керек, қолдатын деп қойшы. Айдаш братан. Айдаш братан, вот жағдай. Жақсы. Сол тема жер ғой, жер жөнінде сөйлесекші деп, мына жігіт жер аламын деген. Жүрсе жердің басына. Жердің басына алып. Жердің тегіс шығар, ә? Жер сататындар алдына отырғызайық осы жігіттерді. Бұл артына отырайық. Жері барлар алдына да қойсын. Жері барлар алдына. Братан, не істеп жатырсың? Не жаңалық? Айдашка. Үйден? Үйдесің ғой. Мына енді жер аламыз. Сол. Жер миды ашылып жатыр деген. Жер осы ма, братан? Жер осы. Асты тоғай, үсті Дубай. Ой, ой. Жазда барлығы бар. Жазда шөл, қыста көл десей ғой. Ол жағы да бар. Ол жағы да бар. Иә. Сөздің ашығы, ұзын сөздің қысқасы, болар жер не деп алсың, братан? Дәңгәл. 15 соттық жер, дәңгәл. Болар. Болар. Ұят емес пе, братан? Өзімде планым бар. Жер деген нәрсе ғой. Ауылдың шеті екен да, брат. Қай жері болса да маған осы сені, болмаса басқасын ізде бауыр. Негізі Ералы деген братишка, енді ол менің қасымда үнемі жүреді ғой. Ендеше тақ-тақ деп олардың бәрі айтады да. Айдархан да жігіттер, сондай жігіт қой негізі ол өзі. Сондай братишка бар, сондай. 1,5 миллион окончательно деді ғой, негізі окончательно сондай бағасы сондай. Тура келе ме, бауырым өзіңе негізі былай. Тура келгенде жер ұнап тұр. Жақсы екен. Мал жайғанда да, неғылғанда да тегістеу екен. Иә, алатын ойым бар тәте. Алам ғой. Алғанда осы келе жатқан бас сенен ана машинаны базарға шығарсам ба деп. Черный жер екен. Құдай қаласа, жақсы бағаға өтеді бұйыртса. Өту керек. Нормально. Жағдай жақсы. Ләлә пятнашка алып. Қалған ақшама сен жерімді алсам ба деген үмітім бар. Бауырым, сонда Жигулиің нешеге бағалап жатсыз сен? Нешеге бағалағанда, братан, бұл полный заводской ғой машина, завод бұл. Әр деталі, әр болты завод бұл. Әркімнің дүниесі өзіне, бірақ бауырым көңіліңе тиіп кетпесін. Бұл Жигули шли ондай цена тұрады деп ойламай. Завод қой ол, братан. Полный окраска ғой. Нанын көрсең сен, братан. Ол жанған кезде, бұл жанған кезде Альфард-Мальфардтан короче тасса ойнамай қалады ғой. Ойнамай қалады ғой. Кешірші мені болады ғой. Тасса есе бәрі зор. Я Россиядан бұны шығарған несі бар, хозяины бар, әлі Россияда тірі екен. Игорь деген орыс орыс жағдай жақсы тұрады екен. Үйдегілер батя община істеп жүріп, в общем, армияда кезінде ақпаған бөле ғой батя, армияда жүрген. Сол кісі ол сатып алсаңдар хабар беріңдер, қайтып өзім алам деп та немереме. Сол енді берілсем Өзіміздің базарға шығарып көремін, полный зал болып қалады. Жағдай жақсы, өтпеді, Құдай қаласа. Метро Сол дейсің ғой. Иә. Құдай қаласа, братан. Сенің жеріңді аламыз. Иә, дұрыс, келіп келісіп бір мәмілеге Иә. келіп алыңдар. Құдай қаласа, братан, жер менікі, ақша сенікі. Онда заклад не қалай? Ауызша уәде қалай? Заклад болғанда данный момент ақшам болмай тұр, брат, қалтамда ше. Бірақ егер заклад қатты қажет болса, артында запасын тастап кетейін. Зачем, брат? Запасын көтеріп қойшы. Бір приколдасып, екі приколдасып, бір сөйлесіп. Болды. Алам десең, ал. Болды. Заклад керек емес, былай ақ берейін. Болды, брат. Просто уверенно болсаң болды маған. Болды, алам. Құтты болсын онда. Құтты болсын. Құтты болсын, иә. Жерді болғандарың құтты болсын. Сен ақшаңды айтып ертерек келіспей алып. Қалай онда, жігіттер, ауа райы да бір бір екі жерге кірішу керек. Сол мен сендерді таныстырып өйтпей сен жерді қылсын деген ниетпен келгенмін. Рахмет сізге де. Мен сендей жігіттердің больше болып келгені жақсы ғой маған. Соны сендермен ауылға қарай жетіп алайын онда. Иә. Смело. Аяғын іздеп қайтадан отыр алдына. Жер сатып жер Жер сатқызыңыз сатылды. болды. Мен алдыға жерім да. Алло. Шолпан, қалайсың? Жағдай қалай? А, танымай қалдым, иә. Номер ауыстырып жібергенсің ба, бір нәрсесің ба, или мен номер ауыстырып жібердім ба? А, ой, иә, бармысың? Ой, иә, иә. Үш-төрт күн болып келгенім, иә. Қаяқтасың өзің? Оқуда? Шолпан, жолығып қалдық па? Дауысыңды естіп бір қуанып қалып, бір жолығып бір қуанайық та. Иә, қанша жолығайық та, оқудан қаншада шығасың? 3-тен аса. Болды, 3-тен аса. Барайын. Қай жерде? Болды, болды, барамын. Давай. Иә, Шолпанға барып жолығайын. Қалай, беті қолымды жуып алайын да. Өзің өзің жақсы көрмесең, қазір сені ешкім жақсы көрмейді. Өзің қарау, өзің сыйлау, өз денсаулығың өзіңе, өзің әдемі болып жүргенің өзіңе. Иә. Зың болып барып қыздар жолыққан. Бля, бетін жумаппын. Бля. Так, нормально. Алло, мама, қалайсыздар? Ұйықтап тұрсам жоқ екенсіздер. Иә, иә, иә. Мама, мен бір жерге барып қайтуым керек еді. Асықпай келемін мен, иә. Мені іздеп қалмаңыздар. Болды, болды, келемін ғой. Болды, болды, мама, болды, сөйлесеміз ғой, болды. Қыз дейсіз ба? Болды, иә, не қыла беріңіздерші, сөйлесе беріңіздерші, иә, мен болды, барамын ғой, иә, болды, жолығамын. Азан ұйқыдан тұрған кезде қыз жайлы айтпай ақ қойыңыздаршы, қайтайық, мама. Болды, болды. Келемін ғой.